Саламатсыздар ма, құрметті оқушылар. Бүгін сіздермен дифференциалдық теңдеулер деген тақырыпты өтеміз. Бұл 10-шы сыныптың 4-90-дағы үлкен бір тарау. Жалпы дифференциалдық теңдеулер нағыз ұғымда математикада кездесіп жатыр. Ал дифференциалдық теңдеулер дегеніміз белгісіз y(x) функциясын оның туындыларын және x тәуелсіз айнымалысын байланыстыратын теңдеуді дифференциалдық теңдеу деп атайды. Байқап тұрсаңыздар, дифференциалдық теңдеу туынды және алғашқы функция тақырыбымен тығыз байланысты балалар. Сіздер ол тақырыпты алдыңғы 90-ларда өткенсіздер. Бірінші мысал арқылы көрсетейін. Бұл жерде бірінші ретті дифференциалдық теңдеу өткені y-тің төбесінде 1 штрих тұр, y-тің төбесінде. Егер 2 штрих болса, екінші ретті дифференциалдық теңдеу болады. Үлкен штрихына қарайсыздар, екінші, үшінші штрихтар келсе, сол жерде үшінші ретті дифференциалдық теңдеу болады. Мәселе бірінші ретті дифференциалдық теңдеулердің жалпы түрін табайық. Бірінші есепте y' дегеніміз ол туынды деген сөзді білдіреді. y' деген сөз туынды алған кезде мәні осыған тең болды. Яғни біз алғашқы функциясын табуымыз керек. Сондай-ақ y' дегеніміз мынаны береді балалар. Осы екі нәрсені біліп алуларыңыз керек. Y деген функциядан x бойынша туынды алу деген мағынаны білдіреді. Осы екі нәрсені білсеңіздер жеткілікті. Енді ары қарай y'тен косинус x'ның жалпы шешімі y'тен косинусын алғашқы функциясы синус x плюс с. С деген константа, ол тұрақты шама. Ол осылайша. Енді екінші есепке өтсек, y'тен x. Енді бұның жалпы шешімін табу үшін біз алғашқы функциясын табу формуласын қолданамыз. Дәрежеге бірді арттырамыз. Өз бірінші дәреже болып тұр x-тің төбесінде. Сол арттырылған дәреже бөлшектің бөліміне жазылады. Интеграл тұрақтысын қосуды ұмытпаймыз. Сол кезде ықшамдап жазатын болса, x квадраттың 2-ге қатынасы қосылған с болады. Мінекей балалар, енді келесі есепке өтеміз. Бұл жерде алғашқы функциямен тығыз байланысты балалар. Яғни косинус x-тің біз алғашқы функциясын таптық, синус x қосылған с. Енді басқа да жағдайлар болады, оны қалай шығарамыз қазір толығырақ түсінетін боламыз. Бірінші есепте y^2x көбейтілген y. Жалпы шешімін табуымыз керек. Бұл жерде y' дегеніміз ол y деген функциядан x бойынша туынды алу, яғни dy-тің x-қа қатынасы. 2x y. Енді екі жағында не істейміз? Интегралдаймыз, е балалар. Екі жағында интегралдаймыз. Екі жағына да интеграл белгісін қоямыз. Яғни алғашқы функциясын тап деген сөз. Мына жердегінен былай істесек болады ғой біз. Мына dy dx деп тұр ғой. Осы dx-ті біз мына теңдіктің оң жақ бетіне өткізіп жіберуіміз керек, ал y-ті теңдіктің сол жақ бетіне өткізуіміз керек. Сол кезде dy-тің y-ға қатынасы болады, ал мына 2x-тің қасына dx көбейтіліп келеді. Өйткені біз мына жерде байқасаңыздар, y-тар бір жақта, x-і барлар бір жақта тұру керек те, былайша айтқан кезде. Айнымалар ажыратылатын деген тақырып болады, сол тақырыпқа сәйкес келеді мына. Оны да алдағы сабақтарда түсіндіретін боламын. Бұл 10 минуттық видео ғана болғандықтан бөліп-бөліп салуға тура келіп тұр. Енді осы жерде dy-тің y-ға қатынасы деген сөз ол y-тан бірдің көбейту dy деп жазсақ болады ғой. Ал y-тан бір деген сөз ол алғашқы функция естеріңізде болса, x-тан бір деген функцияның алғашқы функциясы ln x болатын еді. Дәл осылай бұл жерде ln y болады сол кезде. Енді 2x-тің алғашқы функциясы 2x-тің дәрежесіне бір дәреже қосылады да, ол бөлімде жазылады. Қосылған с болады. Сонда мына 2 мен 2 қысқарып кетеді да, нәтижесінде ln y-тен x квадрат қосылған с қалады. Енді бұл жердегі ln-нен құтылу үшін біз мына теңдіктің оң жағындағы өрнектерге ln-ді жазуымыз керек тіркеуге. Сол кезде жалғасы ln y тең болады мына жерге x квадрат көбейтілген ln y дейміз, қосылған ln с. С деген ол тұрақты шама. Енді ары қарай ln y мына дәреже интегралдың қасиеті бойынша естеріңізде болса, натурал логарифм қасиеті бойынша дәреже x квадрат дәрежесіне кетеді, y-ның дәрежесіне. Сонда y-ның x квадрат дәрежесі болады. Ln с. Енді ықшамдайтын болсақ, көбейту қосу болған кезде мына жерде көбейту амалы орындалады. Сол кезде ln y-ның x квадратының дәрежесін көбейтеміз с-ға. Енді осы жерде ln-дарды тастап кететін болсақ, ln-дар тастап кететін болса, y-гіміз тең болады, y-нің x квадратының дәрежесі көбейтілген с. С деген тұрақты шама, константа. Оның орнында кез келген сан болуы мүмкін.
Бұл бірінші есептің жауабы. Енді екінші есепке өтетін болсам, B есепке. Бұл енді y'-тен 2x-3 дейді. Бұл енді оңайырақ балалар. Өйткені бұл жерде біз бірден алғаш функциясын тапсақ жеткілікті. Алғаш функциясын тапсақ дәреже 1-ге артып қалды, сол дәреже алдына жазылады. Ал кез келген санның алғаш функциясына біз x-ті тіркеп жазсақ жеткілікті. 3x'ten туындалsa 3 çıkardı. Sonra 3'ün alğaç funksiyası 3x olup durur. Yani akşamda yazatın bolsa x kvadrat minus 3y biz plus s. Yani turaqtı şamanı qosudu unutmayız. Yani integral turaqtısı deyip atayız. Kelesi s. S'da da dəl osunday. 3x kvadratın alğaç funksiyası dərəcə 1-ge arttırıladı. 3 boladı. Onu bölümüne yazamız. Odan kən 2x kvadrat dərəcə 1-ge arttırıb onu bölümüne yazalamız. Al pi degenimiz o san ya qanday da bir san, ya'ni pi'nin ma'nosi bizda 3.14ga teng bo'lsa pi degan san. Sonda pi'ning alg'ash funksiyasini topish uchun biz x ni yozadi ekanmiz. Endi har qaray oqshomda yozib qo'yadigan bo'lsa, mana bu nosi bo'y bo'lib qo'yayin sizlarga tushunarli bo'lishi uchun. Endi har qaray oqshomda yozadigan bo'lsa, mana 3.3 qisqarib ketadi. Sol kezda x kub, mana 2-2 ni qisqartamiz. X kvadrat minus px bo'ladi. Integral turaqtisini qo'shib unutmaymiz, ya. Ya'ni s hisob chiqdi. Na diferensial teңдеудін жалпы шешімі x куб плюс x квадрат минус px плюс c екен. Яғни жалпы шешім деген сөз бұл алғашқы функциясы. Содан туындалған кезде мынаған тең болды. Бұл бірінші ретті диференциал теңдеулердің шешілу жолы. Енді келесі тапсырма есеп y-тен 1.7 көбейтілген n минус 2x дәрежесі функциясы y-тен минус 2y теңдеудің шешімі болатын дәлелдеді. Yani biz ne istiyemiz balı? Mena jerdegi minus 2y degen funksiyanın diferensial teңдеуді şeşemiz. Yani alğaş funksiyasını tabuğumuz kerek. O üçün y-tir degenimiz o biz ne balı? B-y-tin x-ga qatnasy minus 2y. Endi y-tarı bir betke jinaytın bolsa, y-tarı bir betke jinaytın bolsa, jinap ne qılamız? Integral daymız. Sol kezde mana y-tin asına bölüp düşedi. Al mana dx bolsa, y-nin asına köbeytip keledi. Сол кезде мына y-тің y-ға қатынасы деген сол интегралын табатын болса, алғашқы функциясы ln y болады, ал минус 2-нің алғашқы функциясы минус 2x болады. Интеграл тұрақтысын қосуды ұмытпаймыз. Енді ары қарай мен мына жаққа жазайын бізге жеткілікті. Енді ln y нерге мен не қыламын? Минус 2x көбейтілген ln y деймін, қосылған ln s. Ln деген ол қандай да бір сан е балалар бізде. Ln Енді ары қарай қашандайтын болсақ, мына минус 2x ln e-нің дәрежесіне түседі. E-нің минус 2x дәрежесі қосылған ln s болады. Енді ары қарай, мәр интеграл тұрақтысын қосуды ұмытпаймыз балалар. Ln y қосу болған кезде не істейтін еді? Көбейту амалы орындалады деп. Сол кезде ln e-нің минус 2x дәрежесін көбейтеміз s-ға. Енді мына ln-дерді тастап кетсек болады. Сол кезде y-тен e-нің минус 2x дәрежесі көбейтілген s қосылған s, yani integral turaqtısını qosudu unutmayız. Ajo integral turaqtısı mana jaqta qosulıp tur va. Sına jer eger qosulmay. Biz integral turaqtısı qosup qoyduk. Mineke javab osılay boladı eken baqlar. Endi mana jerde şeşimi n minus 2x dərəcəsi köbeytisi çıxdı. Al 1.7 qaydan tur desəniz, o kez gelgen san masın orunda tura berer. Jalpı sabaq tüsünüpti bolsa arnağa tirkelip like басып қойыңыздар. Енді келесі сабақтарда осы дифференциал теңдеулерге тағы тапсырмалар есептер салатын боламын. Сау болыңыздар. YouTube каналыма тіркеліп, каналымды дамуына үлес қосыңыздар. Баршаңызға нағыз ұмытуда сәттілік тілеймін. 130+ балл жинауларыңызға тілекшімін.